келеміз. Дәл қазір Қызылордадағы Батырхан Шүкенов атындағы саябақта «Арыс біз біргеміз» акциясы өтіп жатыр. Біздің тілшіміз Ақерке Берікбекқызы қазір тікелей эфирге қосылуға дайын тұр. Ақерке, акцияның барысы қалай өтіп жатыр? Рахмет, Шерхан. Әрине, арыста зардап шеккен азаматтарға көмек қолын созу, бұл сырбойлықтар да өздерінің азаматтық парызы деп санайды. Сондықтан да кешеден бері халық ерекше белсенділік танытып жатыр. Ал дәл қазір Батырхан Шүкенов атындағы саябақта жұртшылық өте көп жиналған. Дәл осы жерге өткен арнайы жәшік қойылған. Қаржылай көмек көрсетемін дегендер үшін ол мүмкіндік осындай жасалып жатыр. Сондай-ақ зиялы қауым өкілдері, мемлекеттік қызметшілер, бюджетіне қызметкерлері, жастар барлығы да осы жерге келіп, арыс жұртшылығына ыстық жаңағы жақсы тілектерін жолдап жатыр. Аға, саламатсыз ба? Арыс халқына қандай сәлем жолдайсыз? Не айтасыз? Иә, болғанымызға бекем болу керек. Өйткені тосын оқиға, тосын жай бүкіл қазақ біткеннің жүрегін ауыртқаны рас. Бірақ елі бар екен, жері бар екен, ағайыны бар екен, жан жағы бар екен, қазақ деген ұлт бар екен, ұмытпау керек. Осындай да қазақтардың бірлігі керек. Сол бірлігін көрсетіп отқан халқымыздан айналайын. Арыстықтарға біз сіздермен біргеміз демекпіз. Рахмет, аға. Әрине, бүгін халыққа керегі сабырлық. Қазақстандықтар жұдырықта жұмылып, бір кісіде атсалысып жатыр, көмек қолын созып жатыр, қолда барына келіп. Бүгін азық-түлік, киім-кешек, тұрмыстық заттар тиелген көліктер арысқа жөнелтілді, ол жетіп те қалған болар. Сондай-ақ, осындағы өңірдегі барлық мекемелердің қызметкерлері бір күндік жалақыларын аударып жатыр. Яғни, жылу жинау әлі де аяқталған жоқ, әлі де жалғасады. Шерхан, біздегі бар ақпарат әзірге осы. Рахмет, аға.